Бәріңе сәлем. Өтіп бар жатқан 2017 жылда әлеуметтік желіде қандай трендтер болды екен? Қолданушылар қай тақырыптарды көбірек талқылапты? Соларды бір шолып шықсақ. Ал кеттік онда. Желіні биыл ең көп шулатқан әнші сөзсіз Димаш Құдайберген. Ол Қытайдағы ән байқауына қатысып жатқан кезден ақ желі қолданушыларының жіті бақылауында болды. Димаштың видеолары YouTube-та ең көп қаралып, оның аталған жаңалықтарды мыңдаған адам бөлісіп жатты. Сондай-ақ 91 тобы да биылғы жылдың желі хедлайнерлері болды-ау деймін осы. Себебі Қазақстанның бірнеше қаласында олардың концерттерін өткізуге қарсы болған адамдар шықты. Тіпті желіде 91-ның сырт келбеті мен киімдерін сынағандар да көбейіп кетті. Мысалы, мына бір видео Қызылорда қаласында өтпей қалған концерт. Қысқаша айтқанда желі қолданушылары 91-ға қарсылар мен оларды жақтайтындар болып екіге бөлініп, жыл бойы бір-бірімен пікір таластырды. Сондай-ақ желінің биылғы тағы бір тренді ұят тақырыбы болды. Астанадағы жартылай жалаңаш фотосессияда желі жұлдызының түнгі клубта ұйымдастырған ақшаға шешіну байқауы да бұның бәрі ұят па, жоқ па деген тақырыптың төңірегінде ашық дауға ұласты. Желіде мынадай карикатура суреттер де тарап кетті. Серғали Балажан деген қолданушы айтпақшы, Қазақстанда бір-бірін түсінбейтін тағы екі топ пайда болды. Ұяты барлар мен ұятсыздар. Сонымен бүгінге осы. Бір жылғы желінің келбеті дәл осындай болды. Келе жатқан мерекелеріңіз құтты болсын. Келесі кездескенше.